Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Өткен түнде облысымызда орын алған өрт оқиғаларынан 6 адам қайтыс болды. Сорақысы қызыл жалының кесірінен 3 баланың ғұмыры қыршыннан қиылды. Қараша ортасы келіп жетсе де кеншілер шаһарында қар бірен-саран жерлерде ғана байқалады. Қуануға әлі ерте екендігін айтқан синоптиктер нағыз қыс қаһарын енді көрсетеді деп болжап отыр. Бүгін жастардың өзін өзі басқару ұйымдары көшбасшыларын аймақтық слеті өтті. Онда басқару органдарының өкілдері мен мемлекет арасындағы ынтымақтастықты дамыту және диалогтық платформа құру мәселесі талқыланды. Долинка кентінде өрттен бүтін бір отбасының 4 мүшесі қайтыс болды. Сорақысы олардың үшеуі 2-5 жас аралығындағы балалар екен. Елді мекенде кеше болған жалын көп балалы отбасына баспанасыз да қалдырды. Жағдайы нашар отбасының 4 бірдей жақынын соңғы сапарға шығарып салуға да ақшалары жоқ. Күні кеше болған өрт Ирина Шпейердің бір ұлы мен екі бірдей немересін жазым еткен, бірақ жанына 63 жастағы өгей әкесінің тірідей жанып кеткен әсіресе батады. Өйткені қарияның көзі көрсе, сымдардан шығуы мүмкін отты өз күшімен өшіретін еді дейді. Внука. Өгей әкем көру қабілетінен айырылған. Ол маған балалармен көмектесетін. Мен жұмысқа кеткенде бүлдіршіндеріммен отыратын. Ол өрттің шыққанын сезбеген де шығар. Ал Әлихан Гайнулин қара түтіннен балаларды әрең көргенін айтады. Терезені шағып кірген азамат қызыл жалыннан екі баланы шығарып бірден ауруханаға апарған. Жолай шамасы келгенше көмектескен жігіт бүлдіршіндердің өмірін сақтай алмағанына әлі де өкінем дейді. Ауруханаға апара жатқанда кішкентай қыз әлі демалып жатты. Қолдан демалдыру процедурасын жасадым, бірақ бәрі босқа. Ал 5 жастағы ұл ұйықтап жатқан жерінде уланып, көз жұмған деп ойлаймын. Зейнеткермен 3 жастағы ұл баланы оқиға орнына жеткен учаскелік инспектор анықтаған. Ал төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше қызыл жалынның аумағы 70 шаршы метрді құрапты. Құтқарушылар қазір өрттің себебі анықталуда дейді. Оқиға орнына Шахтинск қаласының өрт сөндіру бөлімі жіберілді. Оқиға орнына келген уақытта барак тәрізді бір қабатты тұрғын үйдің шатыры және бір бөлмесі жанып жатты. Өрт сөндірушілер келер алдында үйдің көршілермен және учаскелікпен 3 бала және бір ер адам шығарылды. Ал бір күнде жақындарымен үйінен айырылған көп балалана қалған 6 баласымен көршінің үйін паналауда. Өйткені басқа барар жері жоқ екен. Жағдайы нашар отбасы тіпті ертең бауыр еті баласы екі немересімен өгей әкесін ақтық сапарға шығарып салуға да қаражат жоқ дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда өткен түні қызыл жалын тағы екі адамның өмірін жалмады. Сәтбаев қаласында екі қабатты ағаш үй өртеніп, екі зейнеткер қаза тапты. Баспананың жанып жатқандығы жайында хабар 15-ші қараша түнгі сағат 2:35 шамасында өрт сөндіру бөлімшесіне түскен. Тілсіз жауды сөндіруге 34 адам мен 9 бірлік техника жұмылдырылды. Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті 3-ші деңгейлі өрт болғаны мәлімдейді. Себебі 8 пәтерлі үйдің іргесі ағаштан тұрғызылған. Сондықтан да қызыл жалынды бірден сөндіру қиынға соққан. Оқиға орнына бастапқыда Сәтбаев қаласының 2 өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері жіберіліп, артынша қосымша күш ретінде Жезқазған қаласының 3 өрт сөндіру бөлімінің күші жұмылдырылды. Оқиғаның салдарынан 2 адам бақилық болған. Қаза тапқандардың бірі 72 жастағы қария болса, екіншісі 68 жастағы әйел адам. Өрт таңғы сағат 5-тер шамасында сөндірілді. Оқиға орнына келген уақытта екінші қабатта орналасқан пәтерлердің жануы болып жатты. Өрттің жалпы көлемі 80 шаршы метр құрады. Өрт сөндіруге Жезқазған және Сәтбаев қаласының 34 адам және 9 бірлік техника жұмылдырылды. Өрттің болу себебі қазір анықталуда. Ал қаламызда полиция қызметкерлері көпірден секіріп өлмек болған жігітті құтқарып қалды. Оқиға кеше түнде шамамен 23:30-да орын алған. Қалалық ішкі істер бөлімі жедел басқару орталығына хабар түскен сәттен оқиға орнына бірден барлық төтенше қызмет өкілдері келіп жеткен. Азамат мұндай қадамға баруына қаржылай қиындықтар итермелегенін айтқан.
Теміржол вокзал аумағында өмірімен қош айтыспақ болған 41 жастағы азаматты полиция қызметкерлері құтқарып қалды. Ол көпір қоршауына шығып алып сол жерден келіссөздер жүргізген. Сондай-ақ журналистерді шақыруды талап еткен. Ер адамның айтуынша өмірінің еш мәні қалмаған және ешқандай жер оны жұмыс қалмайтын көрінеді. Сөйлесу барысында орталық полиция бөлімінің бастығы Ерлан Намысов азаматты жұмысқа орналастыруға уәде берген. Көпірден секірмекші болған азамат туралы ақпарат түнгі 12-лердің шамасында Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасының жедел басқару орталығына түскен. Оқиға орнына жол патрульдік полиция бөлімі мен орталық полиция бөлімінің басшылығы шыққан. Өз-өзіне қол жұмсамақшы болған азамат оқиға орнына тілшілерді шақырып, бұл өмірден түңілгендігі және ешқайда жұмысқа тұра алмағандығы туралы айтқан. Орталық полиция бөлімінің бастығы азаматты алдағы уақытта жұмысқа тұруға көмектесемін деп көпірден түсіріп алды. Өткен жылғы қыстың әсерімен жыл басында биылғы қыста 100 жылда болмаған аяз келеді деп ел дүрліккен болатын. Дегенмен қараша ортасы келіп жетсе де кеншілер шаһарында қар бірен-саран жерлерде ғана байқалады. Қарағандылық тұрғындар болса қыстың қамын ертеден қамданып қойдық дейді. Себебі былтырғы жылғы қыс қазан айында қылышын сүйреп келген болатын. Синоптиктер болса қуануға әлі ерте дейді. Себебі нағыз қыс қаһарын ақпан айында көрсетеді деп болжанып отыр. Биыл қазан айында күн күрт суытып, жылуда осыған орай ерте берілген еді. Дегенмен суық ауа температурасы ұзаққа бармады. Жұртшылық болса қыс ерте түседі деп қыстың қамын алдын ала қамданып қойдық дейді. Синоптиктердің мәлімдемелеріне қарамастан еліміздің көлік жүргізушілері бұрқасын мен көктайғаққа әзірлікті бастап кеткен көрінеді. Дегенмен араларында әлде асықпай жүргендері бар екен. Жазда. Жазда? Иә. А биыл қандай болады деп ойлайсыз? Биыл айтып отыр ғой, енді көбіне мен айтып ойынша қыс қатты болады деп. Мысалы, өзім жақында неден ғана кетім, оңтүстік жақтан. Ол жақта да айтарлықтай мысалы ерте келіп жатыр да. Бұрын оқпен айтып бойынша қыс мысалы ол жақта 90 айына дейін, яғни жылы болады. Қазір ол жақта қыс ерте келіп жатыр. Утеплил машину одеялом, двигатель, резину поменял, шипованную поставил. Ну что ты? Короче, масло поменял, антифриз поменял. А какую зиму вы ожидаете в этом году? Да я к любой зиме готов, как говорится. Так что без проблем. Ну, пока еще не готовились. Посмотрим, как будет дальше. Ағымдағы жылғы қыста 100 жылда болмаған аяз келеді деген ақпарат шындыққа жанаспайтын сыңайлы дейді Қазгидромет өкілдері. Айтуларынша орталық өңірлерде максималды температура минус 30 градус болады деп болжануда. Синоптиктердің жорамалына сүйенер болсақ, биылғы қыс қарашаның ортасында келеді екен. 16-17 сентября по области ожидается. 16-нан 17-сіне дейін күн райы бұлтты болады деп күтілуде. Ауа райы құбылмалы жауын шашын артынша қарға ұласады. 18-і күні қатты жел болады. Жалпы бір айға болжам жасайтын болсақ күн жылы болады деп күтілуде. Шыны керек бізде бір жылдары 45 градусқа дейін аяз көтерілген болатын. Сол себепті де қарағандылықтарды суық күнмен таң қалдыруға болады деуге болмайды. Ал антициклонға келер болсақ ол шығыс Еуропа елдерінде болуы мүмкін. Бірақ бізде биылғы қыс жылы өтеді деп күтеміз. Мамандардың айтуынша бір айға жасалатын ауа райы болжамы табиғат құбылысы болғандықтан тура келмеуі де мүмкін. Болжамның дөп басу 50% ғана көрінеді. Сол себепті де құбылмалы күн райында денсаулығыңызды күтіп, жылы киініп, алдын алу шараларын сақтанған абзал дейді мамандар. Айжан Ералықызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін жастардың өзін-өзі басқару ұйымдары көшбасшыларының аймақтық слеті өтті. Онда басқару органдарының өкілдері мен мемлекет арасындағы ынтымақтастықты дамыту және диалогтық платформаларды құру мәселесі талқыланды. Аталмыш форумға жастар ұйымының өкілдері қалалық мәслихат хатшысы, сондай-ақ Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Қадиша Оспанова қатысты. Кедергісіз болашаққа жол бастайтын бұл шара дөңгелек үстел мәжілісінен басталды. Көшбасшылар мінбеде сөз алып, өңір белсенділерімен танысты. Айтулы жиын жастардың бір-біріне жігер беріп, идея алмасуына жол ашпақ. Мемлекеттің әлеуметтік белсенді азаматтары ретінде студенттердің жан-жақты дамуына жағдай жасау және қолдау көрсету, яғни бір сөзбен сізбен біздерді демеу болып табылады. Студенттік жастардың құқықтары
азаматтары мен мүдделерін қорғау. Студенттердің мәселелерін бірлесіп зерттеу және де шешу. Студенттердің өзара әрекеттерін колледж арасында үйлестіру. Республикалық және халықаралық жастар ұйымдары мен қозғалысы арасында серіктестікті орнату. Ал Темірлан Саматов Самұрық студенттер республикасының президенті болып табылады. Оның айтуынша бұл форум қарым-қатынасты одан әрі нығайтуға және жастар мәселесі бойынша тұрған өзекті сұрақтарды шешуге мүмкіндік береді. Сондай Қарағанды мемлекеттік медицина университеті латын қарпіне көшу туралы бастаманы бір ауыздан қолдайтынын жеткізді. Себебі медицинада латын тілі қолданылады дейді. Бізде Самұрық студенттік республикасы университетте өзін-өзі басқару органының ең жоғарғы органы болып табылады. Және де оның негізгі мақсаты Қазақстан республикасының заңдарына сәйкес және жастар саясатын жүзеге асыру болып келеді. Қазақ қарпының латын қарпіне ауысуы осы мәселе бізде де жастар арасында қолдау табуда. Оны біз қолдаймыз, себебі ол біздің елбасымыздың саясаты, біздің түпкілікті тарихымыздың яғни негізі болып табылады. Және де жастардың қазіргі политикасы, саясаты осы елбасының жолын қолдау болып келеді. Жастардың өзін-өзі басқару рөлі мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асырудағы негізгі мәселелердің бірі. Әр қазақстандық болашақ азамат көшбасшы бола білу қажет. Ал баланың лидерлік қасиетін жетілдіру тәрбие жұмысының басты аспектісі. Қарағанды облысындағы бұл қозғалыс үлкен жетістікке қол жеткізбек. Бұл туралы аймақтық слетта талқыланды. Елбасымыз кешегі Нұр Отан партиясының кеңейтілген саяси отырысында осы жастарға үлкен мән берді. Бүгінгі таңда рухани жаңғыру да осы тікелей жастарға арналған. Сондықтан осының барлығын басын біріктіріп, алдымызда қандай жұмыстар тұр, 2018 жылы қай бағытта жұмыс істейміз, осының бәрін талқылап, жаңа қорытынды шығару үшін жиналып отырмыз. Форум ұйымдастырушылары жергілікті өзін-өзі басқару органдарына типтік әдістемелік ұсыныстарды әзірлеуге, сондай-ақ өзара іс-қимылға жаңа серпін беруге және жұмыс тиімділігін арттыруға мүмкіндік беретіне сенімді. Сондай-ақ кездесу барысында жастар саясаты басқармасы мен Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы арасында өзара ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойылды. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал балалар мен жасөспірімдер сарайында діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша білім беру мекемелерінің күзетшілеріне арналған семинар өтті. Оқыту барысында теракт жасаушы лаңкестерді мінез құлқына, сөйлеу әдебіне, жүріс-тұрысына және киіміне қарап анықтау шаралары үйретілді. Білім беру ошақтарынан келген күзетшілерге арналған семинар қазақ және орыс тілінде өтті. Экстремизм мен терроризм қазіргі таңдағы ғаламдық проблемалардың бірі. Аталмыш қауіп-қатер қоғамға саяси, моральдық және экономикалық шығындар әкеліп, үрей тудыруда. Білім беру ұйымдарының күзетшілеріне арналған семинар барысында террористпен кездескен жағдайда атқарылатын шаралар слайд түрінде көрсетілді. Сондай-ақ ұялы телефон немесе хат арқылы қорқыту хабарламалары келген кезде дереу полиция қызметіне қоңырау шалу керектігі ескертілді. Киім үлгілері мезгілге сәйкес келмейді. Сондай адамдарға зор жаңағы мұқият болып, негізі болып табылады. Содан кейін жаңағыдай ең біріншіден хабар беру. Мезгілінде хабар берілсе жаңағында қауіпсіздік күштері сол кезде өздерінің нелері бойынша жұмыс әрекет жасап, жаңағында күдікті адамдарды құрықтауға әрекет жасайды. Қазіргі заманда қоғамның басты міндеті балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Әбуғали Қопалов Майқұдық шағын ауданындағы номер 36-шы жалпы білім беретін орта мектептің күзетшісі. Қызмет бабында жүргеніне 4 жыл болған. Әбуғали Қопаловтың айтуынша аталмыш шаралар білім беру ордасында жиі болып тұрады. Денсаулық болса, амашылық болса, осылай шара өткізгені жақсы ғой. Бізде болады, жас комиссиялар келіп, аңдасаң өткізіп отырады. Айта кету керек, Қарағанды қаласында білім басқармасының мұрындық болуымен экстремизм мен терроризмге қарсы шаралар жиі ұйымдастырылады. Қалалық мектептерде әр күн сайын ұстаздар кезекшілікке тұрады. Сондай-ақ білім беру мекемелерінде сырттан келген адамдарды жазып алатын журналда бар. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қаламыздағы 6 білім ұйымында кадет сыныптары бар. Биылғы оқу жылында 700 кадет оқиды. Жастар спорт кешенде осынау сыныптарда оқушыларды қабылдау рәсімі салтанаты түрде өткізілді. Аталмыш шараға қала басшылығы мен түрлі мекемелердің өкілдері қатысты. Салтанатты рәсімде кадет сыныбына баратын 171 бала ант қабылдап, оларға арнайы куәліктер табысталды. Онда балалар 5-ші сыныптан бастап қабылданады. Сондай-ақ өзге мектептерден ауысып келген оқушылар да 6-7 сыныптардан қабылдана береді. Бүгінгі ант қабылдаған оқушыларды қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская құттықтады. Шахарымыздағы 21-35-58-77-91 мектептер мен 4-ші мектеп-интернатта кадет сыныптары бар. 77-ші мектепте Тоқтар Әубәкіров атындағы 3-ші кадет сыныбында 71 бала оқиды. Кадет сыныбы 3 жыл бұрын ашылған. Жантөре Сәрсенов те осы мектептегі 7-ші кадет сыныбының тәрбиеленушісі. Жантөре өзінің сыныптастарымен бірге өнер көрсетіп, інілеріне қолдау білдірді. Біз бүгінгі байқауға әскери өнерден алған біліміз бен өнерімізді бүгінгі іс-шараға әкеп отырмыз. 5-ші бант қабылдады және де басқаларымыз дефиле шагайттап жүріп, шагайттадық және де ән айттық. Мерекелік шараға қала басшылығымен қатар ардагерлер ұйымы, әскери бөлімшелер, білім мекемелерінің басшылары және ата-аналар қауымдастығының өкілдері қатысты. Кадет сыныптарының оқушылары республикалық облыстық түрлі жарыстарға белсене қатысып, жүлделі орындарды иеленуде. Жаңабек Нарып, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүресіңізші.